Бормитли Сержилер Хаберлер информационная программа Сыджанлы Яйнда, мен онын алып барыжысы Медат Халил. Бүгінгі айнымызда бөлі Хаберлернен таныштаражақмыз. Қырым Мемори сынырында ханымсыз арби тешкілят іштирақчысы яқаланды. Франкистан сиясетчілері Ильхақ тілген Қырымға учып келді. Қырымдаки мүлкиеті Русия тарапынан запт етілгені үшін Украина шіркетлеріне тазминат. Сесімен біз Владимир Балухны Русияның Тверя пысханесіне алып кетелер. Буақта Қырым хабарлеріне адвокат Ольга Динзе кейетіп берді. Оның берген мәліметіне көре Балухны түнеуін Рязан шәрінден шықырғанлар, ләкін оны аңги ел үзерінде алып кетежеклерінден хабары йоқ. Ичбір кімсе оның бұлынған еріні бөлмей, шәр біле, бұл мәлімат берілмей. Осон нұқтаға бары пәткенінде хабер әтіледжек, чүнке ақрабаларына білдірмеге мәжбурлар. Кешкен сене январь айында ижгалжилер Владимир Балухны үш бүчіқ елға қасаба тарзы колония жизасына махкюм әткенеді, ФСБ оның әвінде сілі атапқан емыш. Сынырдан уақ межит сизосының башлығыны көтеклегенінде қабатланып, умуми әпісханеде 5 ел қалмаға махкюм әтілді. Октябрь айында жаза емшатылды, умуми мүддеті бір айға эксетілді. Владимир Балух Керевич апысханесінде шымдалек ятмақта. Жғалжы Қырым Юқары Махкемесі қырымлы блогер Нариман Мемедиминовна апыс мүддетіні майсының 16-сына қадар ұзатты, отырушыв қапалы режимде кешті, бұақта Қырым бірдімлігі хабер етмекте. Имайджилер отырушыв девамында 5 дәне шефаат берген, олар арасында прокурорының четлештірілуі де бар. Махкеме бүтін шефаатларына ред етті. Нариман бұл процесте іштирақ етмекіне редетті, чүнкі оны күлінчілі деп сая, о оны театр деп таны. Бұның үшін махкемеден 4-5 тембе алды. Бұның үшін Нариман бойле наразылық көстерді. О іштирақ етмектен бас кешті, чүнкі махкемеге қаршы іч бір шей айтмады. Бүгін сәт әкеде оны амилият епылачақ, яны инсан бір айдевы мында сезуда тұтылғанда іш бір шей еқыды ве әр шей бір күнде тәйінденді. Әке мәкеме отырушуы ве бұндан сон оқ астаханеге бармақ керек. Нариман Мемедиминов, қырымылы блогер ве джемат журналисты ола, ижғалжы күч идаресінің хатимлері оны былтыр март айында тінтіп өткерген сон тұтып алған еді. Қырымылы интернет васысынен террористик фаалетке чағырғанында қабатлана. Ижғал етілген Кириш мемориеті елбасшысының муавины Евгений Адаменконың одасында тақы хат өткерілді. Бұақта Русия Незареті алтындаки Киришнің елбасшысы Сергей Бороздининың сөздеріне сасланған ижғалжилердің Крымын форум информацион агенттігі хабер етмекте. Ерлік Кириш ФМ нешірі тарапындан дирш етілген іш бұ видеода Адаменконың Кириш мемориеті бинасына Камбореф хатында көрсеткенлеріне көрінмекте. О пара чалғанында хабатланса да мемориет бұны ред етмекте. Қырым мемори сынырында Луганск вилайетінден келген ханынсыз арбий тешкілят іштирақчысы яқаланды. Буақта бізге Украина Девлет сынар қызметінің темсілджісі Андрей Демченко хабер етмекте. Яқаланған шахыс Украина ватандашы ве Херсон вилайетінің сакенадыр. О Ильхақ тілген Қырымдан мемори сынарына кечмеден Украинаның қыта қысмына кечмеге әрекет еткен. Инсан ұжғал әтілген территориядан Украина қыта қысмына кере қайтайды. Сыныржылар вицхаларыны япқанда баштануның ұжғал әтілген территорияға баруф низамыны бозғаны огренді. Яни о Керич боғазы вастасынен Қырымға келген ве сон ұжғал әтілген территориядан Украинаның қыта қысмына кеткен. Бұндан ғайры бағылу вақтында оның ішкелары арасында арби ұрбасы или Русия флотының жетоны тапылған еді. Бұл шөбелер доғырды ве о Қырым территориясына кетейді. О Украина шарқи қысмында ханусыз арби қысымларда іштирақ еткен екен. Бұны полис мейданға шығарды. Милли полиция яқаланған шахысының видео изатының дерчетті бұл кіші 2014 жесенесі июнь айында оны ханусыз заря арби тешкілятына желп еткенлері ақында еке етіп бергені көріне. Айның 17-сінде ұрыш мәлінде ағыр яраланған едім. Луганс диспансерінде тиби ярдым алған едім. Сон Луганск вилайет хастаханесіне, сон Пензадаки Берденск хастаханесіне тедави олдым. 2016 сенесі гөнүлілер хачынын тақдирлендім. Өз әрекетлерімден долайы пешман олдым. Хабатымны таныйым.
Андрей Демченко хабер эткенене көре, ел башындан итебарен қарунсыз арбей тешкелятларда иштирақты дешекленген 59 кышыя қаланған. Девлет сынар хызметы қырым емори сынарында Русия Федерациясы ве Молдова сынарларында да незаретіні арттырды. Буақты Киевде өткерілген брифингте Украина девлет сынар хызметінің сөзжісі Алекс Лободяны кейтіп берді. Незаретінің арттырылу в себеплері мартының 31-де өткерілжек Украина президентінің сайлавларынен алякалы. Біз дәвлет сынырында провокацияларға целя ве патронлар, патлайжим адделер ве террорның башқа осуларының огыне алмақ керекміз. Целявлар вақтында бізім территориямызда истерасызлықта иштирақы тежеклерінің кечірмемек керекміз. Техника усуллар ве хызмет көпеклер кулланыла. Да, чоқ ұқық майджи органлар ве Украина арби көветлерінен бірабер арекет етеміз. Асылында дәвлет сынырында тахменен еді бен сынырджи хызмет етеджек. Ильхақ тілген қырымына зиярет еткен үшін девлет сынар хызметі Канадада телеканалларынан бірыны темсел еткен Русиялы бір журналистіні Украинаға кірсетмеді. Алек Слободян брифингде буақтада сөйледі. Журналистің әлінде Меркези Сайлав комиссиясы адындан берілген аккредитация бар екен. Өткерілген субъект эснасында сынаржылар оның қапалы олған кіріш-чықыш ноқталарындан кечіп, қырымны зиярет етерек Украина қанунларына бозғанына огренген. Журналистің 3 елға же Украинаға кіріші ясақланды. Нафтигаз Украина қырымда запт етілген мүлкиет бойынша Русияға қарсы Гаагаға айтқан арбитраж давасына қазанды. Бұл уақытта март айының башында МСС-нің матбуат қызметі хабер еткен еді. Ал әзірде мәхкеме зарарының миқдарына эсаплай. Нафтигаздан ғайры бензер даваларына Ошетбанк ве Приватбанк да қазанды. Бұл қадар бұйық олмаған шіркетлердің сайыплері тазминат давасыны ача білемі йоқ мы мұхбермыз Сергей Швец огренмеге әрекет етті. Біріншіден шымды қырым территориясында мүлкиет ғайып олған шахысларының пара алмақ үшін екі опциясы бар. Бұ Европа инсан ақлары махкемесіне мүлкиет ақлары бұзылығы бойынша мұраджат. Яда Украина ве Русия кемейеті арасында инвестицион қорчалығы анлашмасына бинаен, халқыра инвестицион арбитражға бармасы. Ашетбанк, Нафтагаз, Приватбанк ве башқа шаркетлер тамам бұл шекілде епті. Европа инсан ақлары махкемесі халқыра арбитраждардан дау жүз. Давай берген инсан дек әділейджеге пара төлі. Керек. Бақылу процесы есе еллардың девамыты біле. Ама бұл мәхкемеге мұраджаты чүн мудет бар. Халқара арбитражлар да тез харар чихара ве да чоқ тарафлар арасында арекет етелер. Фахат бұл да апалы бақылу үшін пара бермек керек. Украина резидентлері Русияге қаршы Европа инсан ақлары мәхкемесіне мұраджат ете білелер. Чүнке Русия мүлкиетіна марум еткен сайла. Бұл тамам керчек вазиет, ама менімде бұл мәхкеме бірінші сырада Украина Русияге қаршы девлет арасы шкетлері бақылажақтыр. Бұл дава бойынша қарар шығарылжығына үміт бар. Керчіктен де ижғал ве ильхақ бар еді. Европа конвенциясының бүтін ақлары бұзылған еді. Артық бойле қарар шығарылған соң мен беллесем Европа махиме шахси шкетлерге кечер. Укух назерлігі жнеби девлетке қаршы шахси кішілер олара харекет етіп олмаз, нелер епмаға азырмаз. Біз техники ярдым, керек олса укух назерлігі топлаған делелеріні кетіріле білеміз. Мисалі чон қырым запты тілуі, егер бұ давай чон керек олса тевселер бере білеміз. Иван Лещина Русияның зарарларыны қаршылап ықтималі ақында ике етті. Бұл вазиетте Русия айны шекелде әрекет етіжек деп беллейм, яне олар процесының еріне кедірмесіні ұзаты жақлар. Хамма мен беллесем ақыр соны олар бұл қарарына еріне кетіжеклер. Чүнке Европа махкемесінің қарары еріне кетірілмек керек. Бұл опция дегіл. Халхара ухухчи Виталий Власюк фарахлы тушуне. Русия ичбір вақыт істемеген қарарыны еріне кетірмемек үшін махкемелеріні танымас. Оны анламақ керек, чүнке бұл ухухи дүнияда олғаны кібі бұл қарарыны еріне кетірмек керек. Евгения Пекунова, Сергей Швец, Андрей Хрусталев, Хабирлер, ЮА, Қырым. Қырым кубогы финалына чыққанлар белі олды. Олар арасында Мир ве Кристал футбол тақымлары бар. Бақты Таврия Симферополь футбол тақымының ресми сайты қабер етмекте. Бұ кадрларда бүгін Кристал Таврия Симферополь тақымлары арасында өткерілген матчына көресіңіз. Кристалының футболчылары 1-0 сабынен финалға чықтылер. Кубокларының кетчік финалына Авескер Хлибороб тақымы чықты. Олар үшінде ер үшін матч кечереджеклер. Бүгін күнч медаль алажақ. Олған матчының да бір үштерақчысы белі олажақ. Қырым финал кубогы жұмайықтасы күні Херсонда өткерілежек.
Программа мысы сезонуна етті. Сіз үшін студияда Нидат Халил Чалышты. Сағылықпен қалыңыз.